Ал бүгін премьерден бастап барлық әкімдер дүкен, дәрхана базарларды жаяу аралап, бағаларды өз көздерімен көруге шықты. Алайда әріптесіміз Ирина Советжанқызы керісінше шенеуніктерге ірі сауда орталықтары көрсете бермейтін жағдайларды анықтап көрген еді. Ирина, дәл қазір сауданың қарқыны саябырлады ма? Рахмет, Аида. Тенге құнсызданат деген жаңалық шыққалы бері 30 сағаттан астам, яғни бір жарым күннен бері уақыт өтсе де, дүкендердегі интерескен халықтың толқыны әлі азайған жоқ. Ал баға шарықтап тұрма, ел әсіресе қандай тауарларды көбірек алып жатыр? Үкімет пен әкімдер қымбатшылық болмайды десе де, халық заман ақыр жақындағандай бәрін сатып алып жатыр. Ірі сауда орталықтарында үлкен мерекелердің алдында ғана дәл осылай тұтынушылар легі топырлайтын. Кейде демалыс күндері көп болатын клиенттер саны аяқ астынан аптаның ішінде күрт көбейіп кетті, дейді саудан санының өкілдері. Да, покупателей очень много, все этого ажиотажа боятся. Что будет дальше, типа? На цену, не цену, кажется, нельзя повышать на продукты питания. Арзан сауда дүкеніне кешегешкісін тұтынушылар кір алмаған. 24 сағат бойы жұмыс істеуі тиіс дүкен кешегешкісін есігін жапқан есесіне бүгінде тұтынушылар өте көп, бағада сәл өзгеріс бар, дейді олар. Да, өзгерген. Есе үшесе. Қанша сатып алдыңыз қазір? Мен қазір 4000 теңгеге сатып алдым, но бұрын осы уақытқа дейін 5000 теңгенің өзіне бір талай сатып алатынбыз. Ал 4000 теңге осы асхана азығы. Не алдыңыз, көрсете аласыз ба? Енді сол күнделікті. Май алдыңыз. Сол май. Дүкен сөрелерінде он май, картоп, макарон өнімдері сынды азық-түлік тауарларына сұраныс өте жоғары. Мәселен, онды келлеп сатып алуға үйренген алматылықтар енді қабымен алуда. Басқа саудан сандарында да азық-түлік бағасы ақырында өзгеріп жатыр. Сахар изменился. Раньше сколько стоило? 119 позавчера. Вчера мы были, а сегодня 125. По ценам, неделю мы брали за 119 сахара, сегодня 125. Значит, подорожало? Видимо. Говорят, еще завтра 180 будет женщин. Там очередь, что делается за сахаром. Біз барған екі дүкенгеде әкімдер бас сұқпаған. Барса да аңғармас педа, өйткені шенділердің тауарға қосылған 7 тенгені зейнеткермен студент секілді біле қоюы қиын. Қазірдің өзінде сауда орындарына келіп шыққан адамдардың аяғы саябырсыған жоқ. Керісінше күндізге қарағанда дүкендердегі клиенттердің сана еселіне түскендей. Ирина Советжанқызы, Бауыржан Нарымбет, Информбюро 31 арна, Алматыдан.